Екібастұз қаласының кешенді дамыту жоспары аясында іске асқан жобаның бірі автодром құрылысы. Енді көлік жүргізуге мүмкіндік беретін емтиханды Павлодар қаласына барып тапсыру қажеттілігі жоқ. Өз қаламызда автодром іске қосылды. Ол жұмыс күндері сағат 8:30-нан бастап, кешкі сағат 6:30-ға дейін жұмыс істейді. Жергілікті әкімдіктің көмегімен, қолдауымен біздің азаматтар арасында үкімет корпорациясының бірігіп істеген жобасы. Халыққа өте ыңғайлы болу үшін осы жерден енді облыс орталығына сабылмай адамдар жаңағы уақытын үнемдеп осы жерден жаңағы жүргізуші куәлігін алады, машиналарының құжаттарын рәсімдейді. Бәрін осы қолайлы болу үшін жасалып жатқан тұрғындарға, халықтарға, азаматтарға жалпы. Енді біз енді азаматтарға арналған үкімет болғаннан кейін міндетті түрде өзіміздің атымызға затымыз сай болып соған қызмет жасауға осындай мүмкіндіктер тудырып отыр. Сол үшін құтты болсын дейміз Екібастұз халқына, жұртшылығына. Енді жолда автокөлік иелері көбейеді деп ойлаймыз. Ең бастысы жаңағы тәртіпті бұзбай жүзу жүріп әйтеуір жолдары жеңіл болып әрқашанда ақ жол бол деп тілектеспіз. Айта кететін емтиханның теориялық бөлімінде халыққа қызмет көрсету орталығында тапсыруға мүмкіндік бар. Ол үшін биометриялық жүйе енгізіледі. Ол болса емтихан тапсырушының орнына басқа бір адамның еніп кету мүмкіндігін жоққа шығарады. Ауызша емтихан кезінде берілген 40 сұрақтың ең кемі 38-ін дұрыс жауап беруге тырысу қажет. Ал енді көлікті басқарып емтиханның практикалық бөлігін тапсыру үшін 12 тапсырмадан сүрінбей өту қажет. Автокөліктің өзі GPS жүйесімен жабдықталған және ақпараттар бірден республикалық орталық базаға жеткізіледі. Автодроптың жұмысымен алғашқылардың бірі болып Екібастұз қаласының әкімі Аян Бисекин және азаматтарға арналған үкімет корпорациясының облыстық филиалы директоры Асылбек Сапарбекұлы танысты. На машине мне есть тапсыра. Он жеңіл, кішкене жеңіл. Отличный результат, практически без ошибок. Сіздерді ақпарыңызда бізде енді скет солды, өзіміздің. Павлодар, вообще Қазақстан бойынша осындай кішкентай қалаларда скет сондар өте аз.